бүгін жас тілші үйірмесінде газеттің шығу жолын үйрендік, материалдардың қалай жазылатынын, газет бетінде қалай орналастыратынын көрдік. Бізге Тоғатжан ағай әрбір беттегі стандарттарды үйретті. Фотоның көлемі қандай болу керек, әр материал қалай орналастыру керек екенін толық көрсетіп берді. Және де материал шықпас бұрын оны тілшілер жазып, редакторға өткізетінін үйрендік. Одан кейін редактор оны тексеріп, корректорға беретінін ұқтып, корректордан кейін ол қайтадан редактордың қолына түсіп, толық тексерілгеннен кейін дизайнерге өтеді екен. Дизайнер барлығын беттеп өткізгеннен кейін оны типографияға жібереді, ал типографиядан кейін, ол басылып шыққаннан кейін ары қарай почтальондарға беріледі екен. Ал бүкіл газеттерді тарату процесімен осы пошташылар айналысатынын түсіндік. Бүгін біз сабақта газеттің әртүрлі жанрлары жайлы өттік. Ақпаратты, танымды, сараптамалық, проблемалық тақырыптар жайлы көтеріледі бұл газеттерде. Мысалы, сараптамалық тақырыпқа келетін болсақ, онда бірнеше адамның пікірі болуы міндетті. Мысалы, бұл жерде көтерілген тақырып жол мәселесі. Онда ауылдағы тұрғындардың, жергілікті тұрғындардың және де ауыл әкімшілігінің жол жөндеу компанияларының пікірлері берілген сараптамалық тақырыптарда. Газетте жарық көретін әрбір мақаланың әр үтір нүктесіне дейін жауапты адам, ол әрине бас редактор. Бүгін біз газеттің қалай шығатынын студенттермен, шәкірттерімізбен талқылағаннан кейін, мен өзім Мен Мүлкім газетінің редакторы болғаннан кейін осы газеттің бір санын арнайылап алып келдім. Бұл газетте ақпараттық, танымдық, сұхбат жанрындағы, одан кейін журналистік зерттеулер, проблемалық мақалалар жарық көреді. Мысалы, біз осы жолы Оралхан Бөкейдің мерейтойына орай осы Оралхан Бөкей атындағы қалалық кітапханада өткен шарада Тұғыры биік қолтаңбасы ерекше қаламгерлер келген болатын, солардың әсерлі әңгімелерін, ерекше естеліктерін біз тыңдап осы газетке жарияладық. Енді бұл қалай жоспарланады? Газет аптасына бір рет жарық көргеннен кейін бейсенбі күні шығады. Біз сол күні газет редакциясының қызметкерлері отырып келесі санды жоспарлаймыз. Яғни келесі санның әр бетінде қандай мақалалар орналасады, соны талқылаймыз, ақылдасамыз, ең соңында бекітеміз. Бекіткеннен кейін тілшілер әрбір мақала тақырыпқа қатысты ақпарат жинап, соны редакторға өткізеді. Содан кейін әр мақала әр бетке орналасып, сөйтіп газетіміз біздің жарыққа шығады, оқырманға жол тартады. Бұл өте ұзақ процесс. Корректор жұмыс істейді, міндетті түрде дизайнер болу керек, осы бәрі беттерді беттейтін. Одан кейін директор болады, есепші болады, жауапты хатшы болады. Соның барлығы осы газеттің былайша айтқанда отымен кіріп, күлімен шығып, осы газеттің имиджін жұмыс істейді. Газет кейбіреулер айтып жатады, газет барлығы жабылады, қазір сайт қана қалады, әлеуметтік желі ғана қалады деп. Жоқ, мен ол пікірмен келіспеймін. Газеттер барлық, бәрібір де ауыл тұрғындары үшін, мына интернет жетпеген елді мекендер үшін бәрібір де керек деп ойлаймын.